Қарағайдың түбінен қайырып алған қобызым, Еңкінің түбінен үйіріп алған қобызым, Желмаяның терісін шанақ қылған қобызым, Ортекенің мүйізін тиек қылған қобызым, Бестайғырдың құйрығын ішек қылған қобызым. Қобызының естіген ұшқан қыз, ескен жел, жүгірген аң, барлығы тоқтай қалып, құлақ түре тыңдаған. Сондағы бұл аспаптың ерекшелігін қараңызшы. Бүгін адамның жанын емдейтін, тіршіліктің барлық үнін салатын қобыздың тарихына тоқталамыз. Қобыз аспабы біздің халықтың, қазақ халқының көне музыкалық аспаптарының бірі. Қорқыттың дәуірінен бері қобыз аспабы біздің қазақпен бірге жасасып келе жатыр. Әлбетте қобыз аспабының дәуірлеген кезде болған, мына ел ішінде жоғалып кете жаздаған кезде болған, сондай тар жол тайғақ кешу болған, бірақ десе де қазақпен бірге жасасып келе жатқан қазақ халқының бір ұлы музыкалық аспабы. Көнелі аспап жайлы әртүрлі пікірлер айтады. Бірі оны арғытегі садақтан шыққан десе, бірі бақсылар ойнаған аспап дейді. Халық аңызы мен Орта Азия ғалымдарының кейбір деректеріне қарағанда, ғасырлар сырын жетелейтін қоңыр үнді киелі аспапты қорқыт жасаған деген тың дерек бар. Қорқыт атамыз бір жас кезінен бастап, шамасын 20 жас дейді, бір осындай аспап жасағысы келеді. Сөйтіп шаршап отырып ұйықтап кеткен кезде түсіне әулие келеді дейді. Сен мына аспабыңды шауыпсың қарағайдан. Енді жаңағы желмаядан, желмаяның терісінен шанақ жаса дейді. Шанақ деген мына терісі қобыздың. Сол шанақ жаса. Ортекенің мүйізінен тиек жаса дейді. Тиек. Бестайғырдың құйрығынан шек жаса дейді. Содан кейін ойнап көр дейді. Сөйтіп оянып кетеді Қорқыт. Бірден соны іске асыруға кіріседі. Сөйтеді де тартып келіп қалған кезде қобыз боздай шығады. Иә, тиіп қалсаң боздай кететін бұл аспаптың маңыздысы шегінде. Барлық дыбыс осы жерден шығады. Жырда айтқандай, бесті айғыр құйрығының 60-70 қылынан буылып осылай жасалынады. Сол мен әртүрлі дыбыс шығарамын мысалға. Жаңа ұшар деген иттің ұлып отқанын көрсеттім мысалға. Афапа дегенде. Саху. Жел. Айдала, боран. Қарды басып адам келіп жатыр. Неше түрлі эффекттер бар. Сосын флажолет деген бар. Бір дыбыс ұстап тұр, әртүрлі дыбыс шығарып жатыр.